Тасқынан зардап шеккен жолдар, мектептер, ауруханалар және басқа да мемлекеттік мүлікті қалпына келтіруге 49 миллиард теңге қажет. Бұл туралы апат салдарын жоюға жауапты болып тағайындалған премьер-министрдің орынбасары Қанат Бозымбаев мәлімдеді. Сондай-ақ бүгін бюджеттен қандай мақсатта ақша бөлініп, демеушілер нені қаржыландырады деген дауға нүкте қойылды. Астаналық тілшіміз Мерей Қалиасқар толығырақ баяндап берсін. Бүгін үкімет отырысында кезекті рет су тасқыны салдарынан болған шығын мен инфрақұрылымды қайта қалпына келтіру жай сөз болды. Құрылыс пен жөндеу жұмысы, залал көлемі мен қаржыландыру көздері туралы бақ өкілдерінің сауалына көбінесе осы мәселеге жауапты премьер-министрдің орынбасары жауап берді. Айта кетейік, бір кездері министрлер кабинетінің мүшесі болған Қанат Бозымбаев су тасқыны бастала сала үкіметке қайта оралды. Себебі апаттан зардап шеккен аймақтарды қалпына келтіру жұмысы тікелей оған тапсырылған болатын. Журналистер алдына әріптестермен бірге шыққан вице-премьер сауалдарға іркілмей жауап беріп, әлдебір ақпараттың рас өтірігін кесіп турасын айтып бақты. Әйтеуір бұл жолы деректер мен сандар және нақты мерзімдер аталды. Мысалға, мемлекеттік инфрақұрылымды қалпына келтіру үшін талап етілетін сома белгілі болды. Инфрақұрылымды қалпына келтіру үшін үкімет резервінен 48,7 миллиард теңге қаражат қажет. Бұл қаражат автомобиль жолдарын, электр жабдықтау желілерін қалпына келтіруге және әлеуметтік нысандарды жөндеуге бағытталған болады. Ал жеке компанияларға тиесілі электр желілері, яки жылу желілері бюджет есебінен жөнделмейді деп түсіндірді Бозымбаев. Мұнымен меншік иелерінің өздері айналысады, әрі демеушілердің де көмектеседі. Сондай-ақ тасқыннан зардап шеккен қазақстандықтарға да сол қайырымдылық қорлары арқылы жаңа жиһаздар мен жабдықтар алынуда. Бұл ретте тұрғындардың шағымына әкімдік жауапты емес деп астын сызып айтты вице-премьер. Ол керісінше қиын-қыстау кезде ақша бөліп қолдау көрсеткен бай манаптардың әрекетін жоғары бағалады. Айтпақшы, сол кәсіпкерлер өткен аптада президенттің алғысына бөлінген еді. Демеушілер бұл қаражатты не марапат үшін емес беріп отырған. Тек біздің халқымызды аяп, қандай көмек көрсете алам деп, сол таза оймен бұл қаржын беріп отырған. Біз айтып отырмыз, құлақ асатын мемлекетті. Қазір бізде кәсіпкерлер кейбіреулері құлақтар естиді, кейбіреулердің құлақтар естімейді. Енді не істейсің ондайға? Бүгін алғаш рет су тасқына байланысты өңірлерге ақша берген олигархтардың да тізімі жария етілді. Бұл ретте құрылыс министрі баспанасы жөндеуге келмейтіндер үшін салынып жатқан үйлердің сапасы жайында сөз бастады. Қанат Шарлапаев барлығы да талапқа әрі стандартқа сай салынатынын жеткізді. Үйлер су тасқыны жағдайын қайталамайтын жерлерге салынады. Құрылыс орында техникалық бақылауды арнайы компаниялар бақылап жатыр. Олар осы құрылыс үшін арнайы таңдалып алынды. Сондай-ақ бақылауды жергілікті атқарушы органдарды атқарып жатыр. Жағдайды жіті қадағалап отырмыз. Құрылыстың барысын тексеруге барып тұрамыз. Әзірге министрлер кабинеті тұрғын үйлерді қалпына келтіруге шамамен 257 миллиард теңге жұмсалады деп отыр. Десе де бұл сома әлі де өзгеруі мүмкін. Жалпы апаттан кейін бүгінгідей сан соғып, қыруар қаржына жұмсамау үшін оның алдын алған маңызды. Сондықтан су ресурстары және ирригация министрі алдағы уақытта ірі су тасқынының алдын алу үшін бірқатар істер жоспарлап отырғанын жеткізді. Бұл кешенді жұмысты қажет етеді. Бұған өзен арналарын тереңдету және тазалау керек. Оның ішінде су қоймаларын салу, суару жүйелерін салу мен бөгеттерді абаттандыру сынды бірқатар жұмыстар бар. Құрт айтқанда, күзге қарай бұқара баспанасы қалмас үшін мемлекеттік органдар уақытылы әрі сапалы жұмыс істеу керек. Үкіметтің берген басты тапсырмасы сол. Жалпы осы уақытқа дейін 3 мыңға жуық отбасы қираған баспанасының орнына жаңа үй алды. Қазіргі таңда Батыс Қазақстан, Қостанай, Атырау, Ақтөбе, Ақмола, солтүстік Қазақстан мен Павлодар облыстарында зардап шеккен азаматтарға арналған 2,5 мың жаңа үйдің құрылысы басталды. Мерей Қалиасқар, Амир Абишев, КТК.